Сәлеметсіздер ма, қымбат достар. Әлия әлемі каналына қош келдіңіздер. Мен сіздерге қазір сыр қосылған қатырманнан дайындаудың өзім пайдаланып жүрген бір әдісін көрсетіп бөліскім келіп тұр. Бізге ең алдыменен қандай тағамдар қажет? Ең алдыменен бір бөлке нан, 3 жұмыртқа, 400-450 граммдай сүт, 200 граммдай сыр және жасыл желек, аскөк, дұз бенен бұрыш қажет. Ең алдыменен біз нанды сыртқы қатты қабықтарынан бөлек ажыратып турап, ішіндегі нанды үгітіп мына ыдысқа саламыз. 3 жұмыртқа қосамыз, сырды күштен өткіземіз, қалауымызға қарай, дәміне қарай дұз бен қара бұрыш және аскөк жасыл жуа қосып барлығын дайындаймыз. Мына арада нанды сыртқы қатты қабықтарынан ажыратып қойдым. Бұны қолыңызбен үгітіп, немесе пышақпен ұсақтап бөліп турап, біздің ыдысымызға саламыз. Ал сырды кішкене бөліктерге турап алып, мен мынандай сыр ірімшік турағыштан қазір өткізіп аламын. Жарып мына ыдысқа салдым. Бұны әбден шайқап араластырып аламын. Одан кейін міне үгітілген нанды саламын. Енді нанымызды осының үстіне салып, қазір тағы араластырамыз. Енді мына жерде сүтімізді құямыз. Сүт үйде енді қазір азаңдау болып тұр, мен сондықтан сүт мөлшері егер аздау болып жатса, үйде қолдың жақсы тұщы әдемі айраны бар. Сол айраннан қосамын тағы да. Содан мына біздің тағамымыздың дәмі ешқандай да бұзылып кетпейді. Дәмді бола түседі одан сайын. Осының үстіне біз енді өзіміздің қазір ірімшігімізді саламыз. Біз үгітіп дайындап қойдық. Міне мен араластырып болып қалдым. Айранымды да түгелдей қосып жібердім. Енді осының ішіне біз міне жасыл жуамызды саламыз. Үйде егер аскөк, басқа да петрушка, укроп болса, оларды да қосып салуыңызға болады. Енді бұл өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Содан кейін енді мен көбінесе көз мөлшерімізбен қосамыз. Қалауымызға қарай шым-шым дұз және кішкентай қасықтың ұшымен қара бұрыш қосуға болады. Енді сіз қаншалықты өзіңіз жақсы көресіз. Мына балғасықтың мен жартысындай қылып салып отырмын. Қазір барлығын араластырамын. Барлығын жақсылап араластырамыз. Аскөкті мол етуге де болады. Енді мына протеинге біздер жұқа қабат болғанша барлығын тегістеп салып шығамыз. Жұқа қабат болып шығу керек. Тегістемене жайып шықтық. Қалыңдығы шамаменен 1-5 сантиметр деп болса жеткілікті. Енді мен бұны қазір отқа қоямын. Егер сізде газ плитасы болса, онда шамаменен 30-35 минутқа 180 градусқа қоюыңызға болады. Енді бұл менде тоқ пеш, бұл өте керемет қатты ыстық болып қыздырмайды. Сондықтан мен бұны бір 40 минуттай уақытқа қойдым және 200 градус ыстықты белгіледім. Егер өзіне қызып, беті қоңырқай тарта бастаған уақытта, сарғыш қоңырқай тарта бастаған уақытта, енді әр ас пісіріп отырған адам өзінің пешін жақсы білет, соған қарай сіз белгілейсіз. Мен бұны тоқтан алатын боламын. Достар, міне біздің тағамымыз дайын болды. Бұл жаңа сіздерге ескертіп айттым ғой, менің жаңағы мына тоқ пешім қатты қыздырмайды. Сондықтан бұл 45-50 минуттай тұрды.
не беті қызарғанша тұрды. Қазір міне пештен суырған бойым бір 5-10 минуттай суығаннан кейін мен сіздерге әбден дайын болғасын бөліп, кесіп, турап ішкі жағы қалай тұр, оны да көрсетемін. Міне сырдан жасалған біздің қатырма нандарымыз осындай болып шықты. Өте дәмді. Бұл кез келген уақытта шай арасында немесе ыстық шаймен, соппен тағы да басқа уақытта дәмді ас ретінде пайдалануға болады. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Сау-саламатта болыңыздар.